мынау әншілікте, бишілікте, жаңағы пластика дейміз, тағы да басқа әншілігіңіз бар ма еді өзі? Орта ғой, енді орта. Жаңағыдай бүйтіп айтады ғой біреулер. Мынау нәрселі әншіні көрсе айтады, мына шаруа әнші екен ғой дейді. Сол сияқты шаруа. Жаңағыдай дастарханның басында ағайын туыстың қасында айтатынымыз бар ғой енді. Жүсіп мырза, ертең сөйлеп енді демейсіз ғой өзіңіз. Иә, біріншісі қиындау соғайын деп тұр. Себебі бірінші айтатын әнім енді менің өзімнің кәдімгі репертуарымдағы терме. Ертең айтатынымыз, иә. Содан енді бұл кісі кішкене жаймашуақ оңтүстіктің жігіті ғой. Иә. Ол енді кәдімгі рухты, мынау біздің қазағымыздың батыс өлкесінің дәстүрінде шыққан терме еді. Сонымен айтып жатырмыз сізге. Сіз енді қалайсыз термеге? Ауылдың әнін айтып берген пағамыз ғой. Мына кісінің әні енді қиын болғанда енді сөзін түсінбей бәле боласың. Соны былай қылайықшы, дайындықты біз Сәуле апай осы таңғы эфирден бастайық. Қазір сіз енді Жүсіп мырзаны осы бір термеге дайындасаңыз боласыз. Қазір енді қалай қылу керек? Жаңағыдай бір АО деп бір вокалдық жаттығуларын жасау керек пе екен? Ол қиын енді. Бұл термеге АО емес. Бұл жерге ішкі рух керек та термеге. Сосын сөзді жеткізе білу керек. Бұл сөзі өте қиын, Маралтайдың сөзі еді. Бұл кісі айтады, абыздай суық, ақылы қобыздай ыстық, нақылы тұранға сөзін сүздірген тарпанға тисе тақымы деген сөз тіпті түсіне алмай жатырмын дейді. Кеше енді кеше білесің, әбден түсіндіріп берді. Біраз түсіндірдім енді. Философиялық мән мағынасы өте күшті екен. Соны екі апта жаттадым ғой. Жаттайым, айтсам ұмытып қалып едім. Төрт жол өлеңдер не еді енді? Әрқайсысын бір күніне бір жолын жаттағанда да енді сізде төрт күн уақытта жаттауға болады деймін. Мектептің баласы бірақ жақсы жаттайды ғой.